таңғы сағат 9-дар шамасында Төреқұлов және Дулати көшелерінің қиылысында жол апаты орын алды. Мұнда Шевроле Круз және ВАЗ-2114 автокөліктері соғысып қалған. Екі автокөлік те бір бағытта Дулати көшесімен бойымен Шевроле Мамедова көшесіне қарай, ал ВАЗ оған қарсы бағытта келе жатады. Сөйтіп Шевроле Круз көлігінің иесі Төреқұлов көшесіне қарай бұрылғанда екеуі соғысып қалған. По Дулати ехал, выехал отсюда. Вот. На моргающий хотел пересечь. Да, налево. Сол моргающий кеп өтпекші болдым и спереди кеп қалып. Столкнулись. Вот прямо ехал. С той стороны. ВАЗ көлігінде отырған егде кісі өз кезегінде Шевроленің кенеттен бұрылғанына үлгере алмай қалдым дейді. Мен мынау Дулати көшесімен тура келе жатқам, көк жанып тұр, өтіп бара жатсам, бұл оңға қарай бұрттағы. Мен кеп қалған кезде қайтадан солға бұрып. Мен даже тормоз беріп үлгере алмадым. Тарс етті да, тоқтадым. Момент. Свет қандай болған? Көк жанып тұр. Төрт жанып тұрған даже, я да помню. Абырой болғанда бұл жол апатынан адамдар зардап шеккен жоқ. Дегенмен екі көлікке едәуір материалды шығын келді. Қазіргі кезде қай жүргізушінің әрекеті дұрыс екенін жол патрульдік полициясының қызметкерлері анықтап жатыр. Тағы бір жол апаты түнгі сағат 10:30 шамасында Темірлан тасжолының бойында орын алды. Мұнда Богдан Хмельницкий көшесінің қиылысына жақын жерде Opel Vectra, Deo Nexia және Ford Transit шағын автобус соғысып қалған. Үш автокөлікте Темірлан тасжолының бойымен бір бағытта ең алда Opel, одан кейін Nexia және Ford келе жатады. Сөйтіп, алда келе жатқан Opel кенеттен тоқтай қалғанда соғысып қалыпты. Осы ортада баласына келіп отқан болды. Опель назим болып тұрған. Ортада регулировщик тұр. Кай. Регулировщик кай. Опель тұрда ортасында. Сөйтіп, мына кішкене рульді тарттым былай қарай. Соны өзі соқтым ғой. Регулировщик жүр деген пәрмен. Жүр дегеннен көрсетіп тұр. Бірақ Опель тоқтап қалды ма? Опель тоқтап тұр. Жан-жағында ешқандай машина жоқ. Тек Опель тұр да ортада. Өз кезегінде Опель-дің жүргізушісі бағдаршамның қызыл түсіне тоқтадым дейді. Мен яқта келе екенмін. Ортада. Светофор қызыл яғни. Я остановился. Сзади как ударился? Раз ударился, и второй раз ударился. Ең соңғы болып екі көлікті де Ford соғады. Соның салдарынан әсіресе ортада қалып кеткен Nexia көлігі қатты бөлінді. Абырой болғанда адамдар зардап шеккен жоқ. Қазіргі кезде қай жүргізушінің кінәлі екенін жол патрульдік полициясының инспекторлары анықтап жатыр. Түнгі сағат 10-дар шамасында төтенше жағдай департаментінің құтқару жасағына 46 жастағы қала тұрғыны хабарласады. Оның айтуынша, Темірлан тасжолы бойындағы үйінде тұратын туысынан хабар жоқ. Ол телефон қоңырауына және есікті қаққанға жауап бермейді. Үй иесі эпилепсиямен ауыратын көрінеді. Оқиға орнына құтқарушылар келіп 10 минуттың ішінде есікті бұзып ашты. Пәтердің иесі кереуеттің үстінде жатыр. Өкінішке орай ол қайтыс болған екен. Алдын ала болжамға сәйкес қасында ешкім жоқ кезде ауру асқынып кеткен болуы мүмкін. Қазіргі кезде полиция қызметкерлері мәселенің мән-жайын анықтап жатыр. Ал ертеңіне күндізгі сағат 2-лер шамасында тағы бір қала тұрғыны құтқарушылардан көмек сұрайды. Оның айтуынша, далаға шыққан кезде пәтерінің есігі тарс жабылып қалған, сөйтіп аша алмай қалыпты. Ал іште екі жас баласы жатыр. Асханада газ қосулы тұр. Құтқарушылар есікті тез арада ашты. Абырой болғанда бұл оқиға сәтті аяқталды.